Қазақстанда жоғарғы оқу орнына түсу үшін мүмкіндіктер көбейді. Биылдан бастап ғылым және білім министрінің бұйрығымен 4 кезеңнен тұратын ұлттық бірыңғай тестілеу енгізілді. Бұл дегеніміз болашақ түлектердің сынақты 4 рет тапсырып, жоғарғы оқу орнына түсу үшін әлдеқайда жақсы нәтижені қолдануға мүмкіндігі бар деген сөз. Бүгін оның алғашқы кезеңі басталды. Балалар алғаш рет ұлттық бірыңғай тестілеуді қаңтар айында тапсыруда. Жұмыс тәртібі қалыпты деңгейде жүруде. Тек әдеттегідей қобалжу, дүрлігу байқалмайды. Олар сынақты тағы бір мәрте тапсыра алатындықтарын біледі. Емтиханды тапсырудың алғашқы кезеңіне 500-ге жуық адам жиналды. Олардың 151-і биылғы жылы бітіретіндер. Оның ішінде 87-сі жоғары сынып оқушылары болса, қалғаны өткен жылдың түлектері. Бұл тиісті бал алмаған және шартты түрде жоғарғы оқу орнына қабылданған студенттер мен басқа мамандыққа ауысып жатқандар. Мен студентпін, сырттай дене шынықтыру факультетінде оқыдым. Енді құқықтану факультетіне ауысу үшін ұлттық бірыңғай тест тапсырудамын. Мен үшін бұл өте ыңғайлы. Сондай-ақ мектепте оқитындар үшін оқуға түсуге жеңіл болады. Мен бітірген кезде бір-ақ рет тапсыратынбыз. Онда қиындау болды. Биылғы жылы түлектер үшін сынақтан өтудің шекті деңгейі бұрынғыдай 50 балды құрайды. Ұлттық жоғарғы оқу орындары үшін 70 болса, медицина мамандығына 60 балл. Наша главная задача, чтобы пройти программный материал. Біздің басты мақсатымыз мемлекеттік стандарттарды орындап, балаларды мектепті бітіртуге дайындау. Ол кезде қорытынды аттестация тапсырады. Тек содан кейін немен айналысатындықтарын анықтайды. Маусым айында грантқа тапсыра ма, әлде қаңтар мен наурызда тапсырған нәтижеге қанағаттана ма, өздері шешеді. Бұл әрине өте жақсы. Өзге факультетке ауысу үшін студенттер ұлттық бірыңғай тестілеуді 2 бейіндік пән бойынша тапсыруға тиіс. Сондықтан оларға 10 балл алса жеткілікті. Сынақты тапсыру мерзімінің ұзақтығы 3 сағат 50 минутты құрайды. В этом году формат енді особо не поменялся. Биыл ұлттық бірыңғай тесттің үлгісі сондайлық өзгерген жоқ. Тек біздің сарапшы оқытушылар өткен жылы апелляцияға түскен өтініштер бойынша жұмыс жасады. Барлық түзету жұмыстары жүргізілді. Биыл тест тапсырмаларының базасы дайындалды және ол мектеп бітірушілерге ұсынылатын болады. Бүгінде Семей өңірінде ұлттық бірыңғай тестілеу 3 жерде, яғни Семей, Аягөз және Ақсуатта өткізілуде. Оған 1000-ға жуық адам қатысуда. Біз барлығымен қосымша ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргіздік. Наурызда тест тапсырушылар саны бұдан да көп болады деген ойдамын. Екінші ұлттық бірыңғай тестілеу наурыз айында өтеді. Негізгі үшінші сынақ маусымда болса, төртінші кезең тамызда өткізіледі. Ал білім гранттарын бөлу тек маусым айында өткізілген тестілеудің нәтижесі бойынша жүргізіледі. Қалған кезеңдер оқуға ақылы негізде түсуге мүмкіндік береді. Айта кетерлігі, әрбір ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы бойынша сертификаттар тапсырылады. Жоғары балл алғандар оны жоғарғы оқу орнына түсу кезінде пайдалана алады. Эльмира Жүсінбекқызы, Қайрат Қожахметов, Семей, телеарнасы.